Бүгіннен бастап электронды темекілерді сатуға тыйым салынды. Мұндай өнімді енді елімізге әкелуге және осында өндіруге, тіпті жарнамалауға да болмайды. Заң талабын бұзып, сатқан жағдайда 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл, немесе 200 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тарту, немесе 50 тәулікке дейін қамауға алу қарастырылған. Елге әкеліп таратқандар үшін 2000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу, не 600 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тарту, немесе 2 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Заң бойынша салынған тыйымды елемей қайталанып жасалса, жаза тіпті қатаңдатылған. Елімізде вейпке тыйым салу мәселесі соңғы 3 жыл бойы қызу талқыланып келді. Зияны мен зардабын білсе де, көптеген сауда орындарының иелері еш кедергісіз саудалай берді. Тіпті азық-түлік сататын дүкен сөрелерінен жас өспірімдердің өзі сатып алып жүрді. Дәрігерлердің өзі электронды темекінің денсаулыққа тигізер кері әсері зор екені дәлелденгенін айтса да, елеп ескіргендер аз болды. Мұндай темекілер өкпенің қабынуына әкеп соқтырады. Әсіресе өкпесі әлі жетілмеген жас балалар мен жас өспірімдер үшін өте қиын. Никотинге тәуелді етіп, жүрек қан тамырлары ауруына шалдықтырады, орталық жүйке жүйесіне әсер етеді. Осы аптада 2 миллионға жуық мұсылман қажылық сапарын аяқтайды, бірақ аптап ыстық салдарынан Меккеге аттанған 562 адам сол жақта жан тапсырды. Олардың дені Мысырдан келгендер, 118 адам із-түссіз жоғалғандар қатарында. Сауд Арабиясында ауа температурасы 51 градусқа дейін көтерілген. Ғалымдардың айтуынша, климаттың өзгеруі алдағы 10 жылдықта мұсылмандық парызын орындағысы келетіндердің жағдайын қиындатады. Қажылық уақыты жыл сайын 10 күнге артқа жылжиды. 2040 жылдарға қарай ол Сауд Арабиясы арасындағы ең ыстық мезгілге сәйкес келеді. Бұл жақта қажылық кезінде аптапқа шыдай алмай жан тапсырғандар саны 1400-ге дейін жеткен кездер болған. Израиль соғысты бастаса, Кипр және Жерорта теңізі маңындағы елдерге де қауіп төнеді. Біз ешкім даямаймыз. Ливанға қарсы әскери операцияның жоспары дайын деген еврей билігіне Хизбола жетекшісі осылай деп жауап берді. Насралла Кипрге алғаш рет қоқан лоқы жасап, Израильге әуежайлары мен базаларын әскери жаттығулар үшін пайдалануға рұқсат берген үшін жауапсыз қалмайтынын айтты. فإن المقاومة ستقاتل بلا ضوابط وبلا قواعد وبلا أسقف. Ресей президенті Солтүстік Кореядан кейін мемлекеттік сапармен Вьетнамға барды. Путин осы елмен энергетика саласындағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуды жоспарлап отыр. Ол тек мұнай өндірумен ғана шектелмейді. Новатек компаниясы Вьетнамда сұйытылған табиғи газ өндіруге кіріседі. Мұнай және газ саласындағы жаңа жобалар сауда-экономикалық байланыстарды ұлғайтып, Вьетнам нарығында ресейлік компаниялардың позицияларын нығайтуға мүмкіндік береді. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 8%-ға өсім көрсетіп, 5 миллиард долларға жеткен. Экспортының негізгі бөлігі минералды өнімдер, көмір және ауыл шаруашылық тауарлары. Ал Вьетнам Ресейге тоқма, кофе, телефон және оған қажетті бөлшектерді жеткізеді. Осы жолы барлығы 20-ға жуық құжатқа қол қойылуы тиіс. Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында Павлодар облысында ауқымды іс-шаралар өтуде. Экологиялық акцияға жергілікті билік пен қоғамдық ұйым өкілдері және студенттер мен тұрғындар белсене қатысуда. Облыс аумағында бүгінге дейін 20-ға жуық түрлі акция ұйымдастырылды. Облыстық жастар ассамблеясының бастамасымен Green PVL экоклубының тұсаукесері өтті. Презентацияға қатысқан жастарға қоршаған ортаны қорғаудың маңыздылығы түсіндірілді. Жастар бастамаларын дамыту орталығының еріктілері мен қызметкерлері қалдықтарды бөлек жинау және қайта өңдеуді енгізуге бағытталған «Экодесант» экологиялық акциясы өткізілді. Ақсу қаласында «Таза жағалау» экологиялық акциясы ұйымдастырылып, су айдындарының жағалары тазартылды. Усолка шағын ауданының жаңғы базасында «Жасыл парти» экологиялық тимбилдинг өтіп, оған 200-ден астам жас қатысты. Жалпы «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы басталғалы, облыс аумағында 276 саябақ пен скверлер абаттандырылып, 70 мың тоннадан аса қоқыс шығарылған, 30 мыңға жуық көшет пен тал отырған. Акцияға 200 мыңнан аса адам қатысқан. Цель нашего мероприятия – это очистка города, чтобы наш город стал чище, красивее, а также чтобы наша молодежь стремилась полюбить свой город, держать в чистоте, к труду.
Кәмелеттік жасқа толмаған балалар бар отбасыларды жылыту маусымында жалғыз баспанасынан мәжбүрлеп шығаруға заңмен тыйым салынады. Мұндай заң талабы бір немесе екінші топтағы мүгедектігі бар адамдарға да қатысты. Өндіріп алуға жатпайтын және берешекті мәжбүрлеп өндіріп алу шараларының қабылдаған кезде қарыз алушының банктік шотында қалуға тиіс ақша сомасы ең төменгі күнкөріс деңгейінің екі еселенген мөлшеріне, яғни 86814 теңгеге дейін ұлғайтылды. Жаңа заңға 20 айлық есептік көрсеткішке дейін әкімшілік айыппұлдарды және салық берешегін өндіріп алу кезінде оңайлатылған іс жүргізу тәртібі енгізілді. Істі әділет органдары автоматтандырылған ақпараттық жүйесі арқылы жүргізеді. Бұл азаматтарды жеке сот орындаушыларының қызметтеріне ақы төлеу міндеттемесінен босатады. Сондай-ақ азаматтардың банкроттық рәсіміне өтініш беру тәртібі жеңілдетілді. Енді ол үшін кредиторлар тізімін, мерзімін өткен берешекті реттеу және өндіріп алу рәсімдерінің жүргізілгенін растайтын құжаттың көшірмесін беру талап етілмейді. Мұндай деректер кредиттік бюродан сұратылады. Алаяқтық әрекеттерге жол бермеу үшін онлайн қарыздар бойынша міндетті түрде биометриялық сәйкестендіру енгізілді. Алаяқтардың ықпалымен рәсімделген дәлелдейтін сот актілері бар берешектер заң қолданысқа енгізілген күннен бастап кешіріледі. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне кредит беру кезінде тәуекелдерді барынша азайту, қарыз алушылардың құқықтарын қорғау, қаржы нарығын реттеуді және атқарушылық іс жүргізуді жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Заңға халықтың борыштық жүктемесінің өсуіне жол бермеуге қатысты бірқатар ережелер енгізілді. Ендігі уақытта азаматтар борышының өсуін болдырмау үшін мерзімі 90 күннен асқан берешегі бар тұлғаларға кепілсіз тұтынушылық қарыздар беруге тыйым салынады. Алайда қарызды қайта қаржыландыруға бұл тыйым жүрмейді. Әскери қызметшілер мерзімді әскери қызметін өткеру кезінде және демобилизациядан кейін 60 күн ішінде алған қарызына сыйақы есептеуден босатылады. Сонымен қатар 2026 жылғы 1 мамырға дейін банктер мен микроқаржы ұйымдарына азаматтардың қарызын коллекторлық агенттіктерге беруге тыйым салынды. 2026 жылғы 1 мамырдан бастап коллекторлық агенттіктерге жеке тұлғалардың құқықтарын беру шарттары қатаңдатылады. Маңғыстау облысының тұрғындарының меншік салығы бойынша берешегі 1,1 миллиард теңгеден асты. Қарыздың басым бөлігі көлік салығы 1 миллиард теңгеге жуық. Мүлік салығы 185 миллион теңгені құрайды. Мемлекеттік кірістер департаменті демалыс маусымы қарсаңында Қазақстаннан тыс жерлерге шығумен түсініспеушіліктерді болдырмау мақсатында салық берешегінің жоқтығына алдын ала көз жеткізуді ұсынады. Берешек болған жағдайда сот орындаушылары мүлікке тыйым салуға немесе Қазақстан Республикасы азаматының шетелге шығуына шектеу қоюға құқылы кендегі заңнамалық тұрғыдан көзделген. Бұл ретте әркім өзін елден шығуға уақытша шектелген борышкерлер тізімінен және әділет министрлігінің сайтынан тексере алады. Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында Павлодар облысында ауқымды іс-шаралар өтуде. Экологиялық акцияға жергілікті билік пен қоғамдық ұйым өкілдері және студенттер мен тұрғындар белсене қатысуда. Облыс аумағында бүгінге дейін 20-ға жуық түрлі акция ұйымдастырылды. Облыстық жастар ассамблеясының бастамасымен Green PVL экоклубының тұсаукесері өтті. Презентацияға қатысқан жастарға қоршаған ортаны қорғаудың маңыздылығы түсіндірілді. Жастар бастамаларын дамыту орталығының еріктілері мен қызметкерлері қалдықтарды бөлек жинау және қайта өңдеуді енгізуге бағытталған «Экодесант» экологиялық акциясы өткізілді. Ақсу қаласында «Таза жағалау» экологиялық акциясы ұйымдастырылып, су айдындарының жағалары тазартылды. Усолка шағын ауданының жаңғы базасында «Жасыл парти» экологиялық тимбилдинг өтіп, оған 200-ден астам жас қатысты. Жалпы «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы басталғалы, облыс аумағында 276 саябақ пен скверлер абаттандырылып, 70 мың тоннадан аса қоқыс шығарылған, 30 мыңға жуық көшет пен тал отырғызылған. Акцияға 200 мыңнан аса адам қатысқан. Цель нашего мероприятия – это очистка города, чтобы наш город стал чище, красивее, а также, чтобы наша молодежь стремилась полюбить свой город, держать в чистоте, к труду. Су тасқыны мен құрғақшылық арасында тағы бір күрес күтіп тұр. Ол шегірткелердің шабуылы. Зиянкестердің болжамды таралу алаңы 2,5 миллион гектарды құрайды. Әсіресе Ақтөбе және Қостанай облыстары Ресейден келіп жатқан шегірткелердің салдарынан қаупы жоғары аймаққа айналды. Ауыл шаруашылығы министрлігі көрші елге шекарада бақылауды күшейту қажеттігі туралы хат жолдады. Химиялық өңдеу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Шығынға батқан қожалық иелеріне өтемақы төлене ме? Жәндіктердің шабуылы егінге өнімдердің бағасына және
ең бастысы сапасына әсер етеме. Бүгін 13.00-де түскі формат бағдарламасында талқылаймыз. Тікелей эфир кезінде сізде толғандырған сұрақтарыңызды студия қонақтарына жолдап жауап ала аласыз. Өткізіп алмаңыз.